Армысыздар! Баршаңызға бүгінгі келіп жеткен Ұлыстың ұлы күні оң болсын, ақ мол болсын, тілеу қабыл болсын. Бүгін Ұлыс мейрамының бірінші күні. Көріп отырғандарыңыздай, 17 түрлі ұлттық өнім түрін қойып отырмын. Бұдан да көп ұлттық өнім түрлері бар. Қазір бар түрін осылай қойып отырмын. Не үшін тәтті кәмпит қоймадыңыз деген сұраққа жауап беретін болсам, біздің тәтті кәмпитке деген махаббатымыз көбірек ауытқып, ұлттық өнімге деген махаббатымыздың азайып кеткенін түсіндім. Ой, көр. Ой, міне, мынау деген де керемет. Аңғи қазақи өнім, міне. Иә, қолдан жасалған, иә. Қолдан Қолдан жасалған. жасалған. Рас, Жақсы керемет екен. екен. Осы ұқсап өзгертсек болады екен. Рас, дұрыс жасап. Наурыз көже негізі осындай болу керек. Тәтті кәмпит, анау мынау мынада Иә. жақсы. Өз өніміміз қолдан жасалған. Керемет, міне, біздің Осыдан Мә, бастап бидай да бар екен ғой. Е, өзгеру керек. Осындай бір салтқа түсіргелі жатыр екен. Сайрам керемет екен. Керемет. Нағыз қазақи. Қазақи өнім шығарған екен. Иә.